10 жас өзінен үлкен жігітпен жыныстық қатынасқа неге түскенін былай түсіндірген болатын. Ол махаббатыңды дәлелде деді. 14 жастағы қыз жүкті болмайды, қорықпа деп сендірді. Мен ол кезде ештеңені ойлаған жоқпын. Негізінде жігіттердің ең көп қолданатын манипуляциясы осы. Осы тұрғыда ана ретінде біз қыз балаға қандай ақиқатты айтуымыз керек? Сен ешкімге дәлелдеуге міндетті емес. Иә, махаббат пен құмарлық екеуі екі бөлек қой. Махаббат ол гипотеза емес, дәлелдейтін. Дәлелде деп талап етсе, ол жерде теңдік жоқ. Демек ол махаббат емес. Осы тұста атап өтейін, жазушы Әзілхан Нұршайықов «Махаббат қызық мол жылдар» романында осы екі сезімнің аражігін шебер ажыратып берген. Ол құмарлықты аңшының мінезіне теңейді. Аңшы көрген аңын құтқармауға тырысады. Ол көкала қанат үйрекке оғының тигеніне разы болады. Аңшыға шолақ сәттің қуанышы ғана қажет. Ал махаббат мәңгілік қуаныштың туын ұстайды деп жазады.